айтысқа шығатын ақындарымыз кешеден бері теледидардан сүйіншілеп жатырмыз. Сүйінбай Аронұлы ақынның құрметіне өткен Алатаудың өнер орталығында Жүрсін ағамыз бастаған жас студенттердің айтысында бас жүлде жеңіп келіп отырған кезінде Қасым Аманжолов атындағы ауылда кіндік қаны тамған Бегарыс деген ақындарыңыз Оспанов, Бегарыс, Қарқаралы. Енді онымен айтысатын кеше ғана жыр алыбы Жамбыл атты республикалық оқушылар айтысы өтті. Сол айтыста жүлделі бірінші орын алып, бәрімізді қуантқан жас пері, жастардың ішіндегі ең мықтысы ол Абзал Мақашев деген ақындарыңыз. Мына қиналған Жамбыл жері осы дегендей, ал енді осы екі баламыздың өнерін тамашалаңыздар. Шап. Қарағандының негіз Сәтбаевтың тумасы Қарағандыда Дарын мектебінде оқитын бала Абзал Мақаш осы балаларыңыз. Шап. Құсап, тегеуіріндер сүпіткен өктем құсап. Сау болар аяққа ештеңе жоқ, шалдырар додада жеткенді сәп. Көңіліңді көтеріп қалың қазақ, бөрігіңді аспанға тектел құсап. Сенде елден айналдым Қарағанды, миманға етін асып еткен құшап. Шақырып шайырларын әр жыл сайын, жырлар қалықтаған кептір құсап. Ассалаум ағалейкім ардақ тілім, қамшыға тобылғына еткенді сап. Ағайын енді мені қолдап жіберш, шегінбей шешілейін шептер сап. Шап. Ақ бұлттан өлең өріп, көктер құсап, жыр жаңбырын төгейін көктем құсап. Арқада арқаланып сөйлейінші, арқама алтын жаға шекпенді сап. Әй, бедерлі өлеңімді алты көйін, беделді Бекіре Жалбектер ұқсап. Шап! Шап! Ай, ақынын алашты гүл тіре кетсе, айырдың қолғыстары ту емес пе? Бабаке амансың ба қалың қалай? Дайынсың ба бүгінгі шын егеске? Бүгінгі қарсыласым ерекше екен, жарасар мұны халық біле кетсе. Жаң айтаған бәріне айтқан дайын, Бегарыс жүлде көрген ол емес пе? Әйтеуір бірінші алып, өзінше бір жүрсінді көріп келген түр емес пе? Сол күні Беке саған хабарластым, деп ағамыз құлағын түре кетсе. Сонда бұл мұнау маған бүйдек қояд, Абзалау пейіліңді білемәсте. Бірақ ағаң өте қатты ауырып қал, нестерімін ауырып әрін түне кетсе. Деп ағамыз бір аптеде жатып апты, деп сырқат ер жігітке түк емес те. А, бірақ сонда даусы сапсау еді, осылай тіреледі жыр өңешке. Универде ұстаздары іздесіпті, бұл Беке арғы ұятты сын емес пе? Ас үйтсе бұл жұлдыз ауру екен,
Ол ауру мен ауру мен емес пе? Меккеден тас көтеріп әкелгендей, Алматыдан жылда әкелген түр емес пе? Төудесе тікірігі жерге түспей, бекарыс азудайға білемес пе? Төреғали төрәлінің ізін қуып, жайғалықты менсінбей жүр емес пе? Ал енді сахнаға шыққаннан соң бекарыс жақсылардың бірі емес пе? Өз басымды елден төмен қоямын деп қарадатыр жырқырат міне кесте. Ағайын бұған сұра сенбеңіздер, ағамның бұлда бөлек қыр емес пе? Станислав театрында отырғасын әдейі актер болып тұр емес пе? Уай! Ерітіп жатқан кезде көктем қарды, бұл абзал неге сонша өктем болды? Станиславскийді отырған актерсің деп осылай жұрт алдына кеп толғанды. Ел көтіріп иіліп тұрсың дейді, інішек бұл сөзіңе өкпем бардым. Мен түгіл мынау елге хан дейілген, дәлел ғып несін айтам көп толғаудым. Абзалау бүйтіп шалқып жүргенімен осы елдің ақ батасы сеп болғандым. Мені қой сен одан да көзіңді ашсаң, көрушең не бір содыр сотқарлардым. Бір-бірін алдап арбап жалған айтып, қаншам адам ат мініп шекпен далдым. Одан да осыларды неге айтпайсың, шығаса бастай бермей көппен дауды. Өмір дейтін драма театрда екі жүзді боп ойнайтын актерларды. Хайләлилиле, иләлі ва. Құттықтау хаты бізге жолданғанда, бұл абзал тереңінен толғанған ба? Ол рас, Алматыда айтыс өтіп, Құдай өзі біздерге жар болған ба? Ақынның бәрін тегіс қырып салып, бұл бекарыс бірінші орын алған ба? Облысымның намысын қолдан бермей, сол кезде кеткен еді мәңгі арманда. Туған жердің төрінде айтыс бар деп, ақының домбырасын қолға алған ба? Өкпемді қолым ұстап мұнда жетсем, інімнің айтқанына таң қалғанда, жұлдыз болып сабаққа бармай жүр деп бұл абзал ағасына шамданған ба? Бауырым, мен шынымен ауырып ем, байқаймын өлеңіңде жалған бар ма? Сабағым бес кітаптан бас алмаймын, оқиын кейде тапжылмай таңнан таңғам. Жұлдыз боп кететіндей не істеп едім, ақындық ісі мәргез ар болғанда. Әншейін іштарлықпен айтқаны ғой, қуат адам пейілі тар болғанда. Ұзын ағашта жеңдім деп тілі зарып, бет алды сап отыр ғой жанжал дауған. Бұйыртса әлі талай жүлдаларымыз, тілеуімді тілейтін жандар барда. Сондықтан да қиқулап қолдаш елім, мен үшін сенен асқан қорған бар ма? Жұлдыздай аққан мына дүниеде, жұлдызым жанып жатса арман бар ма? Хайләлилиле, иләлі ва. Бісмілла десем болды жақтар елім, айыста сауысқандай сақпал едім. Өнермен таң қалдырып дүйім жұрттым, өлеңмен несібемді тапқан едім. Жаңғырып қиқу салып қойсаңыздар, шаңғылып шаршалаңда шапқан едім. Ассалаумағалейкім сәлем бердік, ақынның жырғаймағын татқан елім. Самарқанның көктасы жібігенде, сарыарқада той жасап жатқан елім. Көмірі қара түсті болғанымен,
көңілі ұлпа қардай әппақ елім хайләлиләлиләлиуа. Айтысқа келсе қауым құталадым, мұндайда қалай тілің мұқаладым. Биылғы айтыс бәрінен өзгешерек, ақынның қалай екен бұ хабарым. Тілеген мақсат дидар ақындар жоқ деп бәлкім ел қабағын шыталадым. Есесіне кеп тұрсақ жас ақындар жаңадан жалын жыры тұтанадым. Мыналар осал екен дек балмаңдар, біз едік бәйтеректің бұталарым. Ассалаумағалейкум абзал ақын, ерғана тәуекел тас жұталадым. Келекеуміз айстық қыздырайық, шын жүйрік қана бүгін ұталадым. Шортанбай боп халықтың зарын айтсақ, елімде бізді құрмет тұталады. Бұқардың айтысында ұят шығар, ауызға қаратпасақ бұқараны хайләлиләлиләлиуа. Ақының қалай шабыт шақырмайдым, шақырса шапалақта шатырлайдым. Ағайым бір қызықты мен айтайын, өтсінші түсіндіріп ақын жайдым. Қай ақын мен жұп болам деп тұрғанда, бұл өмір қандай дәмді татырмайдым. Сөйтсем мені арнайы сұрап апты, абзал жеңіп қылам деп атымдайгім. Көрдіңіздер шығасап жала жауып, жұлдыз боқ беттің ғой деп қақылдайдым. Бауырым енді бұның жөн болмадым, сол үшін ағаң сені тақымдайдым. Тыныш жатқан жыланды өзің бассаң, ол шағып бір жеріңді зақымдайды. Өлгісі келсе байғыс жаман ешкі, қасқырға бірінші боп жақындайды. Хайләлиләлиләлиуа. Шап. Арсау не деп кеттің, публикаға ойнадың ерек боптым. Өйдем. Мен қасқыр, ал сен болсаң ешкісің деп, өз өзіңді бір шама бөлектеттің. Алдаспан жайғызуға ерімейді, шын шайыр сөз арасын желелейді. Олыра сен әдейі сұрап алғам, абзалда бұл бүрістің жөні дейді. Бегарыспен шығып көргім келді, айтпасын деп ел абзалды тегір үйлі. Абырақ сенің мұна сөзің қызық екен, бұны да сахнадағы сері дейді. Мен қасқыр, ал сен болсаң ешкісің деп, бұл бегарыс бір шама өрі дейді. Пішті өсен қасқыр болып үлгердің бе? Халықта осы сөздің шегі дейді. Сен әлі үйшіктегі күшіксің ғой, армандар тағылық жайлы небір ойды. Әлді Алматыдан бірінші орын алғаннан соң қасқыр болып кеттің бе небір ойлы. Күшік айтеу мысықты қауып алса, өзін өзі мақтанып бөрі дейді уай. Шап. Шайыр елдің мұңын ұққан елек, ай шын шайыр елдің мұңын білген ерек. Осындай ақын болу бір беделет, Бұқардың жыры мәңгі өнеге ғой, айтатын үйде де үнмін беңе кеп. Бір енеден туғандай болыңыз деп, бабамыз жырлап еді бір керемет.
Алғы яқындар сол бірліктің шырқын бұзып, бүлікті салып еді іргеңе кеп. Патшаның өзін боқтап, сөзін даттап, істерін көрсетеді мүлде бөлек. Неге олай сөйледің деп айтқанда, осылайша көрсетеді бірде дерек. Бұқар қарсы сөйлеттеп Абылайға, осылайша көрсетеді бірде дерек. Өй, бұқардай сөйлеу үшін ең бірінші, бұқара жамағатқа шын көмек ет. Бұқардай дәрежеге жет бірінші, патшаға бір сөйлеместен бірдеңе деп. Ел алдында ел басын құр жамандайтын, бұ кухонный политикаң кімге керек ай? Ой, бекарыс әрі жолдас досым еді. Абзал саған бір кезе көшіреді. Тұлғаңа қарап тұрсам өзгеріс бар, біраз толып алыпсың ғой осы жолы. Ал біз болсақ семір алмай дал боп жүрміз, көргендер кейде менен шошып еді. Бір жылда осылайша толып алар бекарыс тұтынып ең осы нені. Айтпақшы сен политехта студент едің, сабақ десе тынатын есіне өі. Студенттер әшейінде арық бошет, жүретін ас қазаны босын емі. Ал сенде барлығы да керсінше, демегін абзал бұдан бөсіп еді. Бірақ оған несіне таң қаламын, қоғамның шығып жүр ғой есіне емі. Қабанбайдың бүгінгі ұрпақтары қағынып әйел болып есіреді. Бұрынғылар кітаптан бас алмаушы, бүгінгілер планшетке тесіледі. Көрдің елін барлығы керісінше, қараша бүгін қайда көшіп еді. Бұрынғылар дарынды өсіруші, бүгінгілер қарынды өсіреді ғой. Ойбай-ау мені толық деп тұрған кім? Өлеңін айтады десем өткір бауырым. Дарынымды мадақтап көз сөзге қоспай, қарынымды мазақтап кек қылған кім? Бұл қайдан шыққан семіз студент деп, арық сөйлеп абыройды төктің бауырым. Оның бәрі қарынның тоқтығы ғой, бір табақ қойдың етін жоқ қылғанмын. Құдай-ау мен семірмей кім семірсін, қазақпын қазық арта жеп тұрғанмын. Ал енді айтышаққа келер болсақ, ел жұртты өлең жырға тоқ қылғанмын. Дәстүрін жалғайын деп тек тұлдардың ақын боп қар өлеңнен шеп құрғанмын. Халқыма семіз өлең арнайын деп қолыма домбыр ұстап кеп тұрғанмын. Қарыны дарынына сай берілген балаңа қош еметті көп қыл қалқым хайләлилиләлиләлилә. Ағайын қатты ұрсаң маған қолдым, ой айтар бекарыстай балаң мәндім. Қарындағы майымды бетке басып, абзал дейтін бірінім жағамды алдым. Бауырым айналаға назар салсай, ағаңды қоя тұрып жамандаудым. Тамақ жейтін мен айтпай, талап жейтін неге айтпайсың парақор жамандардым. Түйені түгіменен жұтса дағы тоймайтын жемқор ауыз арандардым. Әйтпесе осы күні кей байлардың есілдерді халықты қанау болдым. Бюджеттен жымқырған көп ақшаларға коттедж салып Land Cruiser Prado-ңды алдым. Қымбат рестораннан жеп тағамдардым, шетелден алды қымбат тауарлардым. Жердің әр түкпіріне саяхаттап, ішкені жегені де харам болдым. Көбісі кедейлерді жарылқамай жасамат қайырымдылық амал мәндім. Ал қарны тоқ болса да бұл бекарыс, қарны аш адамдарға алаңдаулым.
айтыстарда ел жұрттың мұңын айтып ақиқатпен басамын қадамдардым. Абзалжан, сен сондықтан байқап сөйле, жөн сынап пайдасы жоқ сараңдарды. Ұлтының қамын жейтін ақын демес, жұртының малын жейтін адамдарды. Ақындар жырдың кенін қазадымам, қайнайды өлең сөздің қазанынам. Кешегі бұқарлардың заманасын халықтың ұсынам мен назарынам. Бишешендер төрелік айтқан кездем, тіпті өлім кесуші жазалығам. Тәртіп қатты болған соң тәрбие болып, олар алаңдамайтын ошағынам. Ал қазір ақша бәрін шешкеннен соң, адамдар айуан боп азадыдам. Еркегі шаш өсіріп сырға таққан, айналдық қой біз елдің мазағынан. Әйелі арын сатып бала тауып, тақтысы бұзылып тақ түсірді тазарынан. Одан кейін лақтырып көп сәбидің анасынан болмап бет ажалыдан. Отбасына жасайтын опасыздық жігіттерге шын жыным қосадыдан. Мұны дүзер прокурор судья жоқ, сүйінген тек заңымен қағазынан. Қысқасы түсінгенім әділеттім, ерлері болмаған ел тозады да. Бұқарасын иманға шақыратын бұқарлар жетпей жатыр қазағыма. Хайләлі ләлі ләлі Абзала өлең қызық құрадыңдар, шығасап толықсың деп сынадыңдар. Сен де өзіңде жетісіп тұрған жоқсың, мен де мінін терейім мынаның бар. Көтерем қойдай арық жігіт едің, қалқиған және екі құлағың бар. Отырсың домбыраңды әрең ұстап, естіліп андасанда жыр әнің бал. Сен биыл 9-шы сыныптасың, бұйыртсалда емтихан сынағың бар. Есің шығып жатыр ғой ала жаздай, есің шығып жатыр ғой мына сенің ұрысып оқу деп мұғалімдер. Байғысау азып тозып кетіпсің ғой, күндістіні айғай шу жылауың бар. Інішек бұлтырың мен келер жылғы айтысқа келуіңе күмәнім бар. Хайләлі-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 лі
Толғандым айтысқа да кірістік, қолдауын тілеп алламның, арықсың деп бек арыз, осынша неге шамдандың? Әй, әділдіктің атасы Әбубәкір Хазірет, арық болған деседі сөзіңмен бекер малдандың. Уақыты онсызда есек озып бәйгеден, жолы болмас тарланның, шибөрілер көбейіп қақпанға түскен арланның. Шежіре қарттар азайып, атасын білмес балларының, жестір нақты кемпір мен шарапқа тоймыс шалдарының, осыларының барлығы рухан язған жандармың. Бегар сен керсінше бұл тақырыпқа тар болдың, арықта баздың деп мені түйінін айттың сауданның. Өй, тән азуы түк емес жан азудан сақта қақ, осы менде арманның. Бегарыс осы шешімі түйіні болсын сауданның, арықтықты айтып қайдесің, азуды айтып қайдесің, келеді саған таң қалғым, онсызда заман еремес пе рухани азған жандарының ай. Бұл өлкеден не бір талай зор өткен, алты алашын кәміл сөзге кенелген. Бұл өлкеде не бір талай зор өткен, алты алашын кәміл сөзге кенелген, билікпенен арасында халықтың бұқар жырау алтын көпір боп өткен.
шөп. Аянбайды бұл бабаны жырлауда, елім дейтін еңірейтін ол барда. Бұқар жыры мәңгілікке жасайды, мәңгілік қазақ елі тұрғанда. Бұқар жыры мәңгілікке жасайды, қазақ деген мәңгілік ел тұрғанда. Бұқар екем асылдарының сынығы, шаңрағының алтын мықты уығы. Бекарысты, Бұқарымды толық біліп зерттеуге керек шығар Нұхтың мың жыл ғұмыры. Аплатонның ақылы мен Аюптың керек шығар сабыр дейтін тұғыры. Зар заманды зарлап жылап өткерген, қайран сол уақ әділдікті жек көрген. Сөйтсе дағы қанайылы Шортанбай, шырылдаған шындықты тек дос көрген. Шорт екеміз сөйлегенде шорт кесіп, байдың оғлы шора өзі сескенген. Осылай іздей сөзден мәндір ақының, алағайын аман болшы жақыным. Балам мені аламанға түсті деп, қысы бәргіз отыратын тақымын. Балам мені аламанға түсті деп, қысы бәргіз отыратын тақымын. Уақыттың өткен кезде әр көші, ақындарым асыл өлең арнашы. Кезегімді саған бердім бекарыс, мұқты болсаң осы әнімді жалғашы. Кезегімді саған бердім бекарыс, мұқты болсаң осы әнімді жалғашы. Жалғайын абзал дейтін ерінін, тілек айтып жырға қосқан өрі өңірін. Баған адам проблем айтып ел бізді, деген шығар өлеңдері толымың. Келендеше бауырыма ос әнмен, келендеше көтерейін әніммен, тойға келген ағайынның көңілін. Деп жатырсың арықсың деп күлдің бе, рухы язған жан көп дейсің бұл күнде. Оның рас азып жүрген пенде көп, адамдықтан алыстаған тым мүлде. Шортанбайды оқыс егер бар қазақ, рухани жаңғырар ек бір күнде. Нар Шортанбай ар дөнердің егесі, кейде түсінбей жатамыз ай неге осы. Өмір бойы шындық дейтін теңізде қалқып жүзді атамыздың кемесі. Қара таудан шыққан Шортанбайымның, ала таудан биік болған өресі. Ел бүгінде бізге құшақ ашып тұр, мұндай күнді аллам жиі нәсіп бұл. Дүбірлетіп айтшы жасап мінекей, арқ елінің мерейі бір тасып тұр. 350 жылдығы тұр Бұқардың, 300-імнің басын мұнда қосып тұр. Бұқарыма тең келетін кім баршын, мейлі біреу бұл сөзіме бұлдансын. Кейде тіпті ханға қарап тік айтқан, деген оймен саясаты нұрлансын. Төрді отырған кей жағымпаз депутат, біздің Бұқар атамыздан үлгі алсын. Абзал міне өлеңді атып жайландым, Бұқар менен Шортанбайды ойға алдым. Қазағыма қос жырауды сыйлаған, алтын құрсақ аналардан айналдым. Қос тарланын есін алған ұмытпай, ауағай мына сенен айналдым. Ой, рахмет. Абзалыным сенде жырға қосып ем, көз алдымда бауырым боп өсіп ем. Кетер кезде жақсы жақсылық тілеймін, себебі сен інім әрі досым мен. Айтпай ағам тоғарыңдар деп жатыр, ал бауырым қоштасайық осымен. Ой, рахмет. Бір тамаша айтыс жасаған жас талантты ұлдарыңызға тағы қошеметтеріңіз болсын.
айтысты бастаған бер жақтағы дарын мектебінің оқушысы 9 сынып Абзал Мақашев. Бірінғай 10. Онымен айтысқан Қарқаралы Бекарыс.